Жаңалықтарымызды бастаймыз. Аға ұрпақтың ұлы ерлігін мәңгілікке есте сақтайтын қастерлі де мәртебелі мейрам ұлы жеңіс күні. Айтулы датаға арналған мерекелер легі қаламызда әлі де жалғасын тауып жатыр. Соның бірі Ахмет Яссауи колледжінде өткен жиын. Толығырақ әріптесім Олжас Тілесов тарқатады. Кеше Ахмет Яссауи атындағы колледжде ұлы жеңістің 69 жылдығына орай ұйымдастырылған жаса ер мен елдің жеңісі атты мерекелік шара өтті. Бұл қастерлі мейрамның мән мағынасы уақыт өткен сайын еш өшпей құндылығы сан ғасырлар бойы жаңа жас буын ұрпаққа өсиет болып қала беретіні анық. Шараға елбасының сыныптасы Әсетолла Кәрімов пен қалалық соғыс ардагерлер кеңесінің төрағасы Нәлхан Шотаев қатысты. Қазір біздің Қазақстанды бүкіл ел таныды, бүкіл мемлекет таныды. Мемлекет таны қойған жоқ, мойындады. Біздің елбасыны мойындады. Біздің халқымызды, қазақты мойындады. Бұның өзі бізге үлкен мәртебе, үлкен қуаныш. Сондықтан осы біз ардақтай білуіміз керек, осы сыйлай білуіміз керек, осы бірлікті, ынтымақты ту етіп, әр уақытта ауыз бірлікте ынтымақта жүруіміз керек. Жастарымыз аман болсын, халқымыз аман болсын. Енді кеше өткен соғыстың зардабы деген өлеріміздердің барлығын берген нәрсе, қиын қыстау заман болды. Елімізде 69 жылды өтеміз, бірақ ол айтуға оңай, сол 69 жылдың өзінде қаншама қиыншылықтар болды, кедейшілік болды, тоқырау заманы болды. Бірақ соның барлығына мынау Қазақстан халқы, әсіресе қазақ ұлтының адамдары соны шыдай білді, соны жеңе білді, соның барлығына байланып құдай екінші елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі деп білемін. Соңғы деректер бойынша Қазақстаннан майданға аттанған 1 миллион 200 мың жауынгердің 600 мыңы соғыстан қайтып оралмады. Сондықтан да жыл сайынғы аталып өтетін ұлы мейрамның жас ұрпақ үшін ерекше және құрметті орны бар. Түркістан Ахмет Яссауи кәсіби колледжінің ұйымдастыруымен және қалалық жастар ұйымының жастар орталығының ұйымдастыруымен жаса ел мен ердің жеңісі атты мәдени шара болып өтті. Бұл шараға колледжіміздің барлық студенттері қатысып, келген қонағымыз еңбек ардагері, елбасымыздың курстасы өзінің жастарға деген тәлім тәрбиесін. Осындай шараны жастарға берер тәлім тәрбиесі өте мол, осындай шаралар көбірек өткізіп тұрса дейміз. Ұлы жеңістің 69 жылдығына орай біздің колледжімізде үлкен шара өтіп жатыр. Осындай шаралардың жиі болып тұрғанымыз қалаймыз, себебі бұндай іс шарадан біздің алар тәрбиеміз мол, бізге берер көп алып келер тәрбиесі мол. Үлкендер сыйлау, осындай іс шаралардың жиі болып тұрғанын қалаймыз. Кейінгі ұрпаққа жүктелген міндет бүгінгі бейбітшілік пен тыныштық, татулық пен келісімді сақтау. Бұл кешегі қан майданда отанын жаудан қорғап қалған өшпес ерлік пен өлшеусіз даңқтың өнегесіне айналған батырларымыздың аманаты. Олжас Тілесұлы, Фарух Аблаев, Әбікран Арбайұлы, Тұран Түркістан.